Лос-Анджелес галереясында тики мәдениетіне арналған көрме ашылды. Көненің көзіндей бұл үрдіс Полинезия мифологиясынан бастау ала және Құрама Штаттарда кеңінен танымал. Көрменің басты мақсаты тики мүсіндерін дәріптеу. Галерея директорының айтуынша, бұл құнды жәдігерлерді тынық мұхитында әскери борышын өтеген америкалық сарбаздар Полинезия мен Меланезиядан алып келген. 70-ші жылдарға дейін бұл құнды дүниелерге жұрт құрметпен қарайтын. Кейінірек 20 жылдай көзден жылыстап, көңілден ұмыт болуға айналды. Тек бертінде ғана тики барлар көбейген соң ескерткіштер ескеріліп, қадыры қайтарыла бастады. Көрме қараша айына дейін жалғаспақ. Тики – Полинезия мәдениетінің ескерткіштері. Олар әдетте ағаштан жасалады. Тас ғасырында өмір сүрген адамдар құдайларды кейде аңшылық кезіндегі сәттерді ағашқа қашап бейнелеген. Полинезиялықтар үңгірлерде сирек тұрған, есесіне ағашты көп пайдаланған.